Шымкент қаласында дерт дендеп барады. Осыған байланысты оңтүстік Қазақстан мемлекеттік педагогикалық университетінің екі жатақханасы госпиталь етіп жасақталуда. 590 төсек орынға лайықталған оқшаулау орны карантин талаптарына қажетті санитайзер, тепловизор, кварц құралдарымен жабдықталып жатыр. Жатақханалардың өз асханасы бар. Әр секторға жеке жуыну бөлмелері мен әжетханалар қарастырылған. Госпитальға Шымкентке вахталық жұмысқа келгендер мен қала қонақтары жатқызылады. Карантиндік орталыққа қалалық денсаулық сақтау басқармасына қарасты екі емхананың медициналық құрамы қызмет көрсетеді. Қос ғимараттың тұтас аумағы санитарлық тазартудан өтті. Госпитальдар ертеңнен бастап жұмысқа кіріседі. Кіргеннен бастап оларды біріншіден температурасын өлшейді, содан кейін олар арнайы бір кабинеттен өтеді, ол жерде тіркеледі, содан кейін жатқызылады, олардан арнайы тест алады. Бақылауда болу керек, бір-екі күн, содан кейін үйіне қайтады. Ал бүгін індетке қарсы күрес жұмыстарына тартылған төтенше жағдай қызметіндегі 16 құтқарушының дерт жұқтырғаны анықталды. Құтқарушылар індетті науқастардан жұқтырған.